Ақтөбе облысының аграрлы секторы экспорттық әлеуетін арттыруға кірісті. Биыл жиналған асықтың бір бөлігі Түркия, Иран, Тәжікстан секілді елдерге жөнелтілмек. Ет өнімдерін тасымалдауға қатысты бірнеше мемлекетпен де келіссөздер жүріп жатыр. Егін науқанын аяқтап, мал азығын жинап, бау-бақша өнімін қоймаға тасып алған шаруалар ауыл шаруашылығы еңбеккерлерінің төл мерекесін тойлады. Жәрмеңке ұйымдастырып, жаздай жинаған өнімдерін саудаға шығарды. Өңір шаруалары өткен жылдан бері ұжымдасып, ірі кооперативтерге біріге бастады. Бүгінде 171 кооператив құрылып, мемлекет ұсынған механизммен бірлесе жұмыс жасап жатыр. Көбі мал шаруашылығы, оның ішінде ет өңдеумен айналысады. 13 кооператив сүт өндіруді қолға алса, оларға жеңілдетілген жолмен сүт таситын арнайы көлік берілді. Болашақта бау-бақша шаруашылығымен және омарташылықпен айналысатын қожалықтардың кооперативін дамыту жоспарда бар. Субсидия, мысалы, кооператив мал сауатын кезде немесе басқа да техника алған жағдайда, бұның алынған техникасы 50%-ға дейін субсидия төленеді кооперативтерге. Бұдан басқа, егер де кооператив жаңа малды борда қалған кезде, бұл жерде жемшөпке, жаңа фураж дейміз, осы фуражға кооперативтерге субсидия төленеді. Мысалы, растениеводство бойынша кооперативтен бізде кооператив бар, садовый деген. Бұл кооператив жаңағы таңқурай өсіріп, сол таңқурайды ары қарай өңдеп, жаңағы вареньесін шығарады. Өңірде бау-бақша шаруашылығын дамыту үшін суармалы алқаптарды ұлғайту шаралары қолға алынды. Бұған дейін 28 мың гектар суармалы жердің жартысы кәдеге жарамай жатқан еді. Биыл мұндай алқаптарды игеру 18%-ға артып 22 мың гектарға жетті. Жалпы аймақта ауыл шаруашылығы мақсатындағы 7,8 миллион гектар жерге түгендеу жүргізіліп, 400 мың гектарға жуық жер айналымға енгізілді. Егістік алқаптарының көлемі 13%-ға артып, өңірге 1 миллиард 200 мың теңге субсидия бөлінді. Есесіне диқандар биылғы науқанды ойдағыдай аяқтап, алтындан 6 элеваторға құйылды. Орта есеппенен 7-10% төңірегінде ет, сүт шығарудан да өсім бар. Енді өңдеуде былтырғымен салыстырғанда жоғары. Біздің енді мақсатымыз, мына біздің сүт, ет комбинаттары толығымен жұмыс жасау керек. Оған біз кезек тиісті ауыл шаруашылық өнімдерін менен қамтамасыз етуіміз керек. Ауыл шаруашылығы еңбеккерлерінің мерекесінде тынбай тер төккен үздіктер марапатталды. Мәртөк ауданындағы ең ірі сүт тауарлы ферманың малшысы Берік Бексұлтанов бүгін үздіктер қатарында. 30-дан енді асқан жігіт жұмыстың қиындығынан қашпайды, малшымын деп арланбайды. Адал еңбектің арқасында нәпақасын тауып отыр. Жұмыстың енді қиыншылығы болады, енді үйреніп кеттік оған. Білмеймін, қазіргі жастар бірақ бармайды. Бұрынғыдай далада жүрмейміз, бәрі базың ішінде, базың айналасында. Жемі бәрі басқаша, өзінің жаңағы рациондары бар. Өңірде ауыл шаруашылығының дәстүрлі емес салалары дамып келеді. Биыл 129 жоба іске асырылып жатыр. Оның ішінде бөдене, қоян, қаз, үйрек шаруашылығын қолға алғандар бар. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Ақтөбе облысы, хабар 24.